Қайырлы күн оқырмандар. Бүгін менің кезекті видеомда қозғалыс теңдеуіне есеп шығару жолдары деп аталады. Бұнда 30 есеп шығару жолдары менен жауаптары менен беріледі. Мақсатымыз физика пәнін үйренушілер үшін және жоғары оқу орындарына дайындық үшін сіздерге арналады. Егер бүгінгі менің видеом сіздерге ұнайтын болса, лайк басып, просмотр жасап, комментарий жазуларыңызды сұраймын. Енді осы 30 есептің сіздерге жауаптары менен кілттерін ұсынып отырмын. Есептерді өздеріңде шығарып үйренулеріңе өте болады. Өйткені бұл тақырып қозғалыс теңдеуі өте құнды тақырыптардың біріне жатады. 7-ші сыныпта, 9-ші сыныпта және 10-ші сыныпта осы тақырыптар қайталанады. Сондықтан және ұлттық бірыңғай тестілеудің ең негізгі тақырыптарының бірі болып есептеледі. Сондықтан өте мұқият жақсы қарап, осы 30 есептің қалай шығару жолдарын үйреніп алуларыңды сұраймын балалар. Соныменен тапсырмаға көшейік. Бірінші, қозғалыстағы дененің жылдамдығының теңдеуі тең болады 5 қосылған 4-ті орын ауыстырудың теңдеуі жазу керек және бастапқы жылдамдық үдеулерін анықтау керек. Мына тең болады 5 плюс 4-ті теңдеуін мен тең v0 плюс аты менен салыстырайын. Сондағы v0-дің орнында 5 метр секунд бастапқы жылдамдық, ал үдеудің орнында 4 метр секунд квадрат үдеу берілген. Не сондықтан жаздық. Енді S-тің теңдеуі S тең болады v0t плюс at квадрат бөлу 2 болғандықтан v0-дің орнына 5-ті қоям, үдеудің орнына 4-ті қоям да. Сонда 5t қосылған 2t квадрат деген теңдеу шығады. Материялық нүктенің қозғалыс теңдеуі берілген x тең болады минус 3t квадрат. Нүктенің 2 секундтан кейінгі жылдамдығымен орын ауыстыруын табу керек. Ал бұл есепті шығарудың ең бір оңай жолын ұсынайын балалар. Ең оңай және қысқа жолдары менен жылдамдық дегенім x координатаның бірінші туындысы деп қарастыруға болады. X-тің бірінші туындысы. Сонда минус 3t квадраттан туынды табатын болсақ, туындының ережесін математикадан білетін шығарсыңдар. 2 алдына түседі. Сонда минус 6, 2-нің біреуі кемейді, минус 6t болды. Ал тең болады. Енді осы 2 секундтағы жылдамдық мәнін t-ның орнына 2-ні қойсақ, минус 12 метр секунд. Ал орын ауыстыруы S тең at квадрат бөлу 2 болғандықтан, ал a дегенім жылдамдықтың бірінші туындысы деп қарастыруға болады. Минус 6t-дан туынды тапсақ, минус 6 метр секунд квадрат. Сонда a-ның орнына минус 6-ны қойдым. 2-нің квадраты 4 бөлінген 2, минус 12 метр сызыншы жауапты белгілейміз. Тең болады 2 минус 3-ті теңдеуі үдеу. Үдеу дегенім жылдамдықтың бірінші туындысы. Мына 2 минус 3-ті туынды тапсақ, 2-нің туындысы 0-ге тең, 3-тінің туындысы минус 3-ге тең. Бесінші жауап. Материялық нүктенің жылдамдық проекциясымен мына түрде өзгеретіндей болады. Осының бастапқы жылдамдығы. Негізінде балалар тең болады v0 плюс аты болған. Сонда бастапқы жылдамдықтың орнында 2 метр секунд тұр. Ал минус 3 ол үдеуі. 5-ші 10 секундта дене жылдамдығын 10 метр секундтан 6 метр секундқа кеміткен жылдамдықтың формуласын жазу керек. Соныңге 20 секундтан кейінгі жылдамдықтың мәнін анықтау керек болатын. Ал сонда біз тең болады v0 плюс аты теңдеуі бойынша. Енді бізде v0 10-ға тең, үдеу жоқ. Үдеуді v минус v0 бөлінген t формуласы бойынша 6-дан 10-ды алып 10-ға бөлсек, минус 0,4. Үдеудің орнына минус 0,4 t-ның өзін жаздым. Енді осы t-ның орнына 20-ны қою арқылы соңғы жылдамдықты табамыз. 2 метр секунд болады. 6-шы, арбаның көлбеу жазықтықта бір қалыпты үдемелі қозғалады. Орын ауыстыру проекциясын S тең болады 2t квадрат заң бойынша өзгерген. Демек, мына 2 дегенім a бөлінген 2. Демек, үдеу 4-ге тең деген сөз. v0 0-ге тең.
7 қозғалыс координатасы координатаның теңдеуі берілген. Координатаның теңдеуі, соны осы координата теңдеуінен бастапқы жылдамдықпен өдеудің мәнін табу керек. Негізінде координатаның теңдеуі x нолевой плюс v нолевой т қосылған at квадрат бөлу 2 болады. Сонда мына -2 дегенім ол бастапқы координата болады. Ал 4 дегенім бастапқы жылдамдық болады. Ал -3 дегенім ол а бөлінген 2, демек өдеу -6-ға тең деген сөз. Сысыншы жауап. 8-де x координатасының теңдеуі берілген, жылдамдықтың теңдеуін жазу керек. Мен жоғарғыда айтқандай балалар, жылдамдық дегенім x-тің бірінші туындысы болғандықтан, мыналардан әрқайсынан туынды тапсам, -2-ның туындысы 0-ге тең, ал 4-тің туындысы 4-ге тең, ал -3 квадратының туындысы -6-ға тең. 9-шы, тағы да x координатасы теңдеуі берілген, бастапқы координатасын сұрайды. Бастапқы координатасы балалар мынау -2. Мынау ол жылдамдық. Сонда бізге керегі -2 бастапқы координатаның мәні. X координатаның 3t квадрат теңдеуі берілген, жылдамдықты сұрайды. Жылдамдық дегенім x-тан бірінші туынды табамын. 3t квадратының туындысы 6t болады. Т-ның орнына 2-ні қойсақ 12 метр секунд жылдамдық. Ал орын ауыстыруы at квадрат бөлу 2 болғандықтан өдеуі 3-ті әгіндегі 4-ке көбейтемін, 12 метр болады. 11-де жылдамдықтың теңдеуі берілген, қозғалыстың түрі дене өдемелі қозғалыс жасайды, өдеуі 8 метр секундқа тең өйткені. Ал орын ауыстыруы s тең v нолевой т плюс at квадрат бөлу 2 бойынша v нолевойдың орнына 10-ды жазамыз, ал өдеудің орнына 8-ді жазамыз. At квадрат бөлу 2 болғандықтан 8 2-ке бөлінеді, сонда 4t квадрат. 8-шы жауап. 12-де қозғалыс теңдеулері. Қозғалыс жылдамдықтың әгіндегі теңдеуі берілген, бастапқы жылдамдық сұрайды. Бастапқы жылдамдық 2-ке тең, өдеу 3-ке тең. 13-та v тең болады, жылдамдықтың теңдеуі берілген, өдеуін сұрайды. Мынау v нолевой бастапқы жылдамдық, мынау өдеу балалар 3 метр секунд. 14. Қозғалыс жылдамдығының әгіндегі берілген, енді дененің координата теңдеуін жазу керек. Координата теңдеуі дененің координатасының тең x тең x нолевой плюс v нолевой т at квадрат бөлу 2 болады. Мәндерін орнына қоятын боламыз. Ал 15-те де дәл сол сияқты, мына 10 плюс 4 минус 4 t квадрат, 10 бастапқы координата, 6 бастапқы жылдамдық, ал мынау 4 а бөлінген 2 4-ке тең, демек өдеуі 8-ге тең, минус 8-ге тең. Ал мынандай жылдамдықтың x және y өсіндегі проекциясы берілген балалар. 3 плюс 3-ті, 4 плюс 4-ті деген. Сондағы мына 3 x өсіндегі өдеуі, мынау 4 y өсіндегі өдеуі. X пен y перпендикуляр болғандықтан, оның қортқы өдеуі катеттерінің квадраттарының қосындысына тең болады деп есептейміз. Сонда 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16, қосқанда 25, 25-тен түбірден 5 шығатын болады балалар. 17-ші есепте келесі 12 плюс 2t бастапқы координатасын және s-тің теңдеуі s v нолевой т плюс at квадрат бөлу 2 болғандықтан s тең 12t қосылған 4t квадрат деген теңдеуі шығады. Келесі 19-ші тапсырманы орындайық. Жылдамдықтың теңдеуі 8 плюс 2t бастапқы жылдамдықпен өдеуді табу керек. Бұндағы 8 v нолевой бастапқы жылдамдықтың рөлін атқарады, 2 өдеудің рөлін атқарады. Сонда жауабы v нолевой 8 метр секунд, өдеуі 2 метр секунд квадрат. 20-ші есепте v тең болады 8 қосылған 2t теңдеу берілген,
орын ауыстырудың теңдеуін бастапқы және әгіндегі бастапқы жылдамдық пен өдеудің мәнін табу керек. Алдыңғы жолы айтқандай в нолевой 8 метр секунд, өдеу 2 метр секунд квадрат. Орын ауыстыру естен болады в нолевой т плюс ат квадрат бөлу 2 теңдеу болғандықтан в нолевойдың орнына қазір 8-ді қоямыз, өдеудің орнына 2-ні қоямыз. Сонда 8 көбейтілген т қосылған 2 мен 2 қысқарып тек қана т квадрат болады. 21-де x тең болады минус 8 плюс 10 т минус 3т квадрат координатаның теңдеуі берілген, бастапқы жылдамдықпен өдеуді табу керек. Мына жерде балалар көрініп тұр. Мен теңдеуді мына минус 8 деген ол бастапқы координата, 10 дегенім ол бастапқы жылдамдық, ал минус 3 ол а бөлінген 2 минус 3-ті беріп тұр. Демек, бастапқы координатасы минус 8, бастапқы жылдамдық 10 метр секунд, ал өдеу минус 6 метр секунд квадратқа тең. 22-мізде x-тің теңдеуі берілген, минус 8 плюс 10 т минус 3т квадрат берілген дененің жылдамдығының теңдеуін жазу керек. Жоғарғыда айтып кеткендей, жылдамдық дегенім x-тің бірінші туындысы. Демек, мен мұна минус 8 плюс 10 т минус 3т квадраттан бірінші туынды табамын. Минус 8-дің туындысы 0-ге тең, 10 т-ның туындысы 10-ға тең, минус 3т квадраттың туындысы минус 6-ға тең. Демек, жылдамдық 10 минус 6 т-ға тең. 23-ті жылдамдықтың теңдеуі v тең 0,4 т болған, бастапқы жылдамдық неге тең? Бастапқы жылдамдық бізде 0-ге тең мына жерде. 24-ті автокөліктің жылдамдығының уақытқа тәуелділігі v тең 0,4 болады. Уақытқа координатаның уақытқа тәуелділік теңдеуін жазу керек. Ал координатаның теңдеуі x тең в нолевой т қосылған ат квадрат бөлу 2 болатын. Сонда бізде в нолевой 0-ге тең, в нолевой 0-ге тең деп отырмыз. Өдеуіміз 0,4-ге тең. Демек, мұна бірінші қосылғыш болмайды. Мұна жерге 0,4-ті қойсам, 0,4-тің жартысы 0,2 т квадрат қана болады. Осынша жауапты белгілеймін. 25-те дененің қозғалыс теңдеуі 75 қосылған 20 т плюс 6 т квадрат түрінде берілсе, бастапқы координатасы, жылдамдығы және өдеуін табу керек. x тең x нолевой плюс v нолевой т плюс ат квадрат бұл координатаның теңдеуі. Демек, мұна 75 дегенім ол бастапқы координатасы, x нолевой, мұна 20 бастапқы жылдамдық, v нолевой 20 метр секунд, ал 6 дегенім а бөлінген 2 6-ға тең. Демек, өдеу 12-ге тең. Асыншы жауапты белгіледік. 27-ші тапсырмада қозғалыстағы дененің жылдамдық проекциясының уақытқа тәуелділігі v тең болады 2 плюс 3 т, дененің бастапқы және жылдамдығы және өдеуін табу керек. Бастапқы жылдамдығы 2 метр секундқа тең, ал өдеуі 3 метр секунд квадратқа тең. Мұна сыншы жауапты белгілейтін боламыз. 28-ші тапсырмамызда қозғалыстағы дененің жылдамдық проекциясының уақытқа тәуелділігі 2 плюс 3 т жылдамдықтың теңдеуі берілген, осы дененің координата теңдеуін жазу керек. Негізінде координата теңдеуі x тең x нолевой плюс v нолевой т қосылған ат квадрат бөлу 2 болған. Мұна теңдеуден көріп тұрғанымыздай x нолевой 0-ге тең, v нолевой 2-ге тең, өдеу 3-ге тең. Енді орнына қоямын. Мұна жерге 2-ні жазамын, мұна жерге 3-ті жазатын болсам, теңдеу x тең болады 2 т, 3-ті 2-ге бөлсем 1,5 т квадрат шығады. Мұнау координатаның теңдеуі шықты. Бұл бізде сысыншы жауапта тұр. 29-да қозғалыстағы дене жылдамдығын проекциясының уақытқа тәуелділігі v тең болады 5 қосылған 6 теңдеуімен берілген, бастапқы жылдамдықпен өдеуін табу керек. v тең v нолевой мынау бастапқы жылдамдықтың рөлін атқарады, мұна 6 өдеудің рөлін атқарады. Сонда v нолевой 5 метр секунд, өдеу 6 метр секунд квадрат
асынчы жауапты белгілейміз. Соңғы балалар, соңғы есепті қозғалыстағы дене жылдамдығының проекциясының уақытқа тәуелділігі В тең болады 5 қосылған 6 теңдеуімен берілген орын ауыстыру проекциясына сәйкес теңдеуді анықтау керек. Ал бұндағы В тең болады 5 қосылған 6 болғандықтан, мына В нолевой 5 метр секундқа тең, үдеуіміз 6 метр секунд квадратқа тең. Ал орын ауыстырудың проекциясы S тең В нолевой Т қосылған АТ квадрат бөлу 2 болатын формуласы. Енді орнына қояйық. В нолевойдың орнына қазір 5-ті қоямыз, үдеудің орнына 6-ны қоямыз. Сонда S тең болады 5 көбейтілген Т. Мына жерге 6 қойсақ, 6-ны 2-ке бөлемін, 3Т квадрат шығады. Бұл 5Т плюс 3Т квадрат бізде асынчы жауапта тұр балалар. Міне балалар, дененің қозғалыс теңдеуі, не арналған жылдамдықтың теңдеуі, координата теңдеуіне байланысты осындай 30 есепті көрсеттім балалар. Бұл сендерге өте пайдалы ақпарат деп есептеймін. Өйткені тағы да қайталап айтам, бұл тақырыптарды 7-ші сыныпта, 9-ші сыныпта және 10-ші сыныпта механиканы оқыған кезде осы теңдеулер сендердің алдарыңнан шығатын болады. Егер де бүгінгі менің видеом сендерге пайдалы болатын болса, әрине менің каналыма жазылып, келесі видеомды күтіп жүрулеріңе болады. Назарларыңа рахмет. Білім әлемінде келесі кездескенше балалар.